Қазақстан тарихынан ОБТ-ға дайындық сабағымызды жалғастырамыз. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-2000 жылдықтар аралығын қамтыған дәуір. Энеолит. Қарлұқтардың жетекші тайпасы. Бұлақ тайпасы. Көшпелілер тұрмысында малдың жаппай қырылуының атауы. Жұт. Жиырмасыншы ғасырдың басында жарық көрген алғашқы қазақ журналы. Айқап журналы. 1911-1915 жылдары Троиц қаласында басында айына бір рет, кейіннен айына 2 рет шығып тұрған. Алғашқы редакторы Мұхамеджан Сералин. Қала халқының жылдам өсуін білдіретін ұғым. Урбанизация. Мемлекеттің негізін дулат тайпасы иеленген маңлай сүбе аумағын құрды. Моғолстан. Он 19-шы ғасырдың екінші жартысында қазақ халқының қоғамдық саяси ойын дамытып, ұлттық сана сезімін оятқан жағдай. Ұлттық отаршылдық езгінің күшеюі. Жәңгір хан қалмақтармен күресте одақ құрды. Қырғыздармен. Он 19-шы ғасырдың 50-ші жылдары Есет Батырдың Ресей империясы бейбіт келісім жасасу шартын қабылдау себебі. Ресей қуатты әскери машинасына қарсы күресудің пайдасы жоқ екендігін түсінді. Ұлы Отан соғысының қаһармандары Бауыржан Момышұлы мен Бақтыораз Бейсекбаевтарға ортақ дәйекті анықтаңыз. Батыр атағы соғыстан кейінгі уақытта берілді. Монғолия аумағында Темучиннің билігіндегі ірі көшпелі мемлекет құрылды. Темучин шамамен 1155 жылы өмірге келді. Ол ерте жетім қалып, жас кезінде көптеген қиыншылықты бастан кешірді. 12-ші ғасырдың соңына қарай Монғол даласының билеушісіне айналды. 1203-1204 жылдары Темучин Монғолияның негізгі тайпаларын біріктіруді аяқтады. Көктемде Монғол ақсүйектерінің құрылтайында барлық монғолдардың әміршісі болып жарияланды. Шыңғысхан қаған аталды кейін. Бұл оның шын есіміне айналып кетті. Монғол мемлекеті осылай құрылды. Бұл мемлекет бытыраңқы тайпаларды бір тұтас халыққа біріктіріп, өзара қырқыс соғыстарды тоқтатты. Осы құрылтайда яса жасақ жария етілді. Мән-мәтін бойынша Шыңғысханның қаған атанған мерзімі 13-ші ғасырдың басы. Мән-мәтінді және тарихи білімдерді пайдаланып, Шыңғысхан бағындырған алғашқы түркі хандықтарды анықтаңыз. Найман Керей. Мән-мәтін бойынша Монғол империясын құрудағы Шыңғысханның тарихи рөлін анықтаңыз. Көшпелі Монғол және көршілес түркі халықтарының басын біріктірді. Тарихи білімдерді пайдаланып, Шыңғысханның жасақ заңының негізгі басты бөлімдерінің бірін анықтаңыз. Өзінің нақыл сөздері.
Қазақ хандығының билеушілері тарайтын әулет. Шыңғысхан ұрпағы Жошыдан. Бірінші мәтін ауыл шаруашылығы үнемі жем қорының жетіспеу мәселесіне тірелді. Ол негізінен ірі жеммен астық есебінен шешілді. Мал жыл сайын 40-45 миллион тоннаға дейін астықпен қоректендірілді. Астық нан пісіру үшін жетпеді, және мемлекет астықты шетелден сатып алды. Алғашқы ең ірі астық жеткізілімі 1963 жылдан басталды, ал 1972-1973 жылдардан бастап олар тұрақты жүргізіле бастады. Қазақ кеңестік социалистік республикасында астықтың орасан зор көлемі экстенсивті мал шаруашылығына жұмсалды. Миллиондаған тонна астық малды азықтандыру үшін пайдаланылса да, мал шаруашылығының нәтижелілігі өте төмен болды. Екінші мәтін. Кеңес одағы коммунистік партиясы орталық комитетінің 1953 жылғы қыркүйек пленумы елдегі ауыл шаруашылығының жағдайын сынай отырып, өмірлік маңызы бар осы салада реформалар жүргізуге бағытталды. Онда ауыл еңбекшілерінің материалдық қызығушылығы туралы, жеке қосалқы шаруашылықты қолдау туралы мәселелер қаралды. Қаулы жаңа жерлерді игерудегі жылдам жүзеге асыруды заңды рәсімдеудің бастамасы болған заң актілерінің бірі. Ол 1956 жылы тың жерлерде астық тұқымдастар егісінің көлемін 20-30 миллион гектарға дейін жеткізуді міндеттеді. Жаңа жерлерді игеру қарқынын үнемі шапшаңдатып отыру, яғни көрсеткіштерді қуалау үнемі азық-түлік мәселелерін шешті, бірақ сонымен бірге анағұрлым қайғылы зардаптарға да себеп болды. Екінші мәтін бойынша тың және тыңайған жерлерді игерудегі басты мақсатты анықтаңыз. Астық өндіруді ұлғайту. Мәнмәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдаланып, 20 ғасырдың 60-70 жылдары ауыл шаруашылығындағы тиімділіктің төмендегенінің басты себебін анықтаңыз. Шаруаларды еңбек нәтижелерінен айыру. Тың және тыңайған жерлерді игеру тигізген зардаптарының бірін анықтаңыз. Дәстүрлі мал шаруашылығы шығынға ұшырады. Екінші мәтін бойынша тың және тыңайған жерлерді игеру басталған жылды анықтаңыз. 1954 жылы. Тың игеру нәтижесі. Тың игерілген аудандарда жылқы саны азайды. Тың және тыңайған жерлерді игеру елдің батыс аймақтарында аграрлық сектордың дамуына мүмкіндік берді. Тың және тыңайған жерлерде қала саны азайып, ауылдарда халық көбейді. Тың және тыңайған жерлерді игеру Қазақстанның оңтүстік аймағында тамақ өнеркәсібін дамытты. Дұрыс дәйек. Тың игерілген аудандарда жылқы саны азайды.